Балалар, бүгін біз жаратылыстану пәнінен электр энергиясы қайдан алынады тақырыбымен танысатын боламыз. Бүгінгі сабақта сендер электр энергиясының көздері туралы білесіңдер. Электр энергиясын қалай алады? Кейбір құралдардың жұмыс істеуі үшін электр энергиясы қажет. Ол электр энергиясы көздерінен алынады. Батареялардағы электр энергиясы химиялық үдеріс нәтижесінде алынады. Мысалға, мына ойыншық машина батареялар көмегімен қозғалады, ал батареялар химиялық үдеріс нәтижесінде алынады екен. Екінші суретте су электростанциясы. Су электростанциясы ірі өзендерге салынады. Ол су ағынының энергиясын электр энергиясына айналдырады. Яғни бір энергиядан екінші энергия алады екен. Күн батареялары күн сәулесі мол жерлерге орнатылады. Олар күн энергиясынан электр энергиясын алады. Ал екінші суретте жел генераторы. Жел генераторы желдің күшінен электр энергиясын алады. Оларды жел соғып тұратын ашық жерге қояды. Ендеше балалар, біз энергияларды химиялық үдеріс нәтижесінде су станцияларының көмегімен күн батареялары және жел генераторы арқылы ала аламыз. 150 жылдан бері дүние жүзі бойынша экспо көрмесі өткізіліп келеді. Онда көптеген елдердің жетістіктері көрсетіледі. Қазіргі кезде адамдар экологиялық қауіпсіз энергияны пайдалануға тырысады. Сондықтан Астанадағы халықаралық экспо 2017 көрмесі болашақтың энергиясы тақырыбында өтті. Балалар, біз экспо туралы не білеміз? 2017 жылы ұйымдастырылған экспоға барған оқушылар бар ма? Сендер экспо туралы не айта аласыңдар?